Бәріне сәлем достар, бұл Абай TV арнасы. Бүгін біздер жаңадан обновление болды Free Fire'да, не осындай көріп отқандай, көріп отқан боларсыздар. Арт жағын не фон өзгерген, барлығы өзгерген. Яғни достар, кеттік енді ішін көретін боламыз. Мен өзім бағана ғана өзім обновить етіп алдым. Кеттік көрейік новыйдан. Осындай Моко деген адам шығыпты. Бұл короче не екен бар ғой? Хакер. Бастан атуға, хедшотқа жынды көмектеседі. Мында енді түгел. Бұл жерде не осындай не ғана өзгерген? Запчасть. Және достар, осындай не осындай зат келіпті. Мынау мяу мяу бірдеңе. Осындай мен және ғана өзім сатып алатын болдым, сатып алдым. Кет, о, бесплатно дейді. Кет, қашып көрейік. Не керек? Ал, 24 алмаз. Мына арзандап қалыпты кішкене, иә, достар. Не өзгеріс көріп жатқан боласыздар. Мынау жынды ғой. Итбокс, подарок. Көрік подарок нормально. Так. Подарки нормально. Так. Мне тут не подходит. Вот что. Ну, осыны болады екен ғой, достар. Мен енді осының менде несі бар? Қалай анау, типа ұлдарский. Я сондай бар. Сондай шлем. Осыны. Самурай. Питомец. Мынау не істейтінін білмеймін. Отдыхты басайықшы. Взять отдых. Взять. Мә, достар, мынау зың ғой, кәдімгі зың ғой мынау. Кеттік көреміз ба, достар. Мә, мен бірінші рет ойнап айтармын, достар. Өліп қалып жүрмейік жолда. Давай, кеттік. Ой, шок қой мынаны көреміз, шок. Достар, егер де сіздер не маған заявка тастап қоюларыңызға болады, не менің нигім Зария Абай. Ссылкасын, ой, ссылка несін мен өз нигімді описанияда қойып қоямын. Мынау менде бар мысық. Мынау самурай, анау карё. Так, обновление мощный, мощный дейсің ғой. Давай кеттік көреміз. Ойнап. Мен бірінші рет көріп тұрмын, достар, мына ойнап. Өзім тағы да айта кетейін, және ғана обновить етіп алдым. Мына мысықтың не пайдасы бар, достар? Қойшы, ё-моё. Мына мысық не істейді? Кеш, мынау не істейді? Түсінбедім мен, достар. Мә, обновление зың ғой, мынау зың. Мә, достар, егер сіздер не обновить етіп үлгермесеңіздер, не менен көруге болады. Мен не элитный пропуск сатып алған болатын. Сол жақсы екен, достар. Сіздер алуларыңыз болады. Және де, достар, сіздер мына Зога Fire деген арнада не сатып алуға болады ғой. Мә, мынау өзі кетіпті ғой. Да, ну, достар. Апам қарасаңыз. Так. Скриншот істеп алып, керек болар бізге. Мә, мысық бізбен бірге жүр ғой. Не, мынау не болып жатыр? Түсінбедім. Загрузка болып жатыр ма? Достар, не болып жатқанын өзім де білмей жатырмын. Қатып жатыр ма? Ой, е? Достар, мынаны көрдіңіздер ме осындай? Мә, темшін, темшін. Да, загрузка бітпеген сияқты ғой, ә, достар? Қателеспесем. Мынау көрдіңіздер ме, достар, мына автоматты? Ал мысық қайда? Қойшы, мынау не істейді? Басын жарып жіберейін бе мынаны? Қой, ә? Өлтіріп тастадым ғой мен. А, жоқ. Достар, менің ойымша анау бар ғой, типа көмектесетін сияқты. Короче, жарайды. Және достар, сөзімді аяқтаған жоқпын ба? Достар, және де Zoga Fire деген арнадан сіздер не өздеріңіз подарок сатып ала аласыздар. Ол алдамайды. Мә, фамус. Менде сет, достар. Менде сет жоқ, жөнді. Мобильный да ойнап отырамын. Өт, мә, мынау теміші ғой. Жынды, жынды. Давай кеттік. Кішкене пикка барып атсақ, достар. Бұл енді ұят болып кетті, жата бермейік, не бар? Көрейік, басқа адамдар не істеп жүр ана жақта. Қума. Опа. Мына карта өзгерді ма, тоқтаңдаршы. Көрейік карта. Достар, және де карта өзгермепті. Және де карта өзгермепті. Жарайды, давай кеттік. Атысатын боламыз. Көрейік, қалайынан скилл жіберуге болады. Мына мысық не істейді сонда, достар? Сол комментарий жазып кетіңіздерші, ол не істейді? Егер білетін адамдар болса. Или өзім тауып аламын ба? Жарайды, қойыңдаршы, өзім тауып алайын. Мына пикта ештеңе өзгермеген сияқты, достар. Адамдар бар ма? А, 30 адам бар екен. Қайда анау? Мынау не істейді сонымен, рас? Сонымен не істейді? Давайте, маған бәрібір, кеттік. Көрейік, мынаны секіре ала ма? Испытание мысыққа. Қайдан? Мынау телепорт жасайды ғой. Болмайды мына мысық. Давай, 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 жүр. Не қатып отыр? Стой, стой, қайда кетіп барамын? Аптечкалар керек ме? Фамас тоже жақсы атады. Тек мен мынаумен атып көргім келіп тұр, достар. Мынау бар ғой, МК ма сондай бірдеңе ғой. Вот, атыс кетті, шапты атыс. Атыс кетті дейсіңдер ғой, а? Ой, атыс бола ма, бауырлар? Өлейік, өлейік пе? Қойшы, атысып өлейік. Кетші, крыса сияқты жүрген ұнамайды маған, достар. Вот, нашла. Спалился, текст. Мә, достар, қой, мен атсыз ұмытып қалғанмын ба? Или мынау өстім не? Достар, маған өзгере ма екен, мен атсыз? Мә, рейтинг. Қорғыр рейтинг. Қараңдаршы, не болып жатыр менде. Жарайды, не страшно дейсің. А мен үйренбеппін мына обновление. Қызық екен, достар, бар ғой, автоматтары. Автомат жөнді тауып алу керек бізге. Бір сол. Так, видео ұзаққа созылып кетпеген деген ойдамын. Так, так. Қойыңдаршы. Өзіміз көріп. Так. Lucky Draw. А ну что? Посмотреть награды. Так, мне нужен сет болатын, да? Питомец. Питомец. Мына мысық не қойыпты? Отдыхқа жіберейікші. Отдых. Кетші бар. Финалға болады екен, мына бірге деген қой. Давай. Мынау 200 алмаз болады. Так, көрейік. Мында өзгертті. Егер алмаз салсаңыздар, награда выполнить береді. Міне алып. Мыналар не тағы, достар? Обновлениені мен жақсылап қарайтын боламын. Коллекцияда не бар? Басында өзім түсінбей қалдым мына обновление қалай болғанын. Эмоция. Так. Рюкзак қойып. Рюкзак ауыстырып алайық осылай. Нормально. Эмоция бар. Спортты не алады екен, а? Менде жаңа достар осылар ма? Джокер ма? Білмеймін. Давайте. Так, так, достар, осымен видеоны аяқтасам. Достар, сіздермен бірге болған мен Абай Сізет. Сау болыңдар. Келесі видеомда дейін.